Ұзақ жасау екінің бірінің пешенесіне жазыла бермейтін сирек құбылыс. Төл перзенттер мен немерелерінің аялы алақанының күтімін көріп, немере шөберенің қызығына кенеліп отырған осындай бақытты жандардың бірі қаламыздағы Орынкүл Жүсіп қызы. Ардақтана бүгінде 100 жасқа толып отыр. Осыған орай ұл қыздары әжейді 100 жасын тойлау үшін арнайы Арыс қаласынан Түркістан қаласына алдыртты. Себебі Орынкүл әжей Арыс қаласында тұратын Айша әпкейдің қолында тұрады. Әжейдің 5 қыз, 1 баласынан қазіргі таңда 38 немере, 104 шөбере, 9 шөпшек көріп отырған жағдайы бар. Барлығы ақ дастархан басына жайғасып, көңілін бағуда. Байқағанымыз 100 жастағы кейуана әлі де болса тың, өзі кіріп, өзі шығады. Сұрағымызға бірден жауап қайтарады. Бірақ сөзден гөрі істі ұнататын әжей ашылып, көп әңгіме айта қоймады. Бұл құрта көп болды, бір көп болды ол. 15. Төрте болды. Немере шөбірім көбінді болды. Немере шөбірі шөпшекті отырмын қойын түркес. Одағы үнді Алланың берген жасы да білім. Пендеміз ол. Пенде бұлай демейді білім. Алланың пешенегі жасын жасын жасаймыз. Емесе жолдасында кетті, серігімде кетті. Бала шағам мен әуел құлдай осы балалардың арқасы мен отырмын ғой бұл. Дәріні көп ішіп. Дәріні көп ішпейм, жаңа балаларым доғдыр, мана қызым доғдыр. Өздері сап тұрады бұл. Ұзаққа іздетпейді. Титтен де жесілген қатын қиямет болам. Сан бой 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 тұқ қой олам. Көрген Алланың рахаты болсын. Бала шағамыз өсті өнді. Қазірлеп отырып сол болды ғой бұл. Құда қаласа менің жасымды берсін, өсіп өнсін, ел теш болсын, заманымыз бейбітшілік болсын, көрген жақсылық болсын. Ешқандай жаңашылық көрмесін балам. Ел бар, жұрт бар, Құдай аудай берсін, патшамыз аман болсын, бала шағамыз аман болсын, ел аман болсын балам. Жұртымыз аман болсын, ел жұрт аман болса, Құда қаласа жару қайда бар. Көргендер жақсылық болсын, көлді бәрің аман болыңдар балам. Мен жасымды беріп, бала шағалып, өмір сүрулі болыңдар. Енді Аллаға уақытында қинамайсы болды, арманып сол болды. Қинамасын ешқандай. Қорлық көрмек жабық. Пенде өз жанын берді, өз алады. Жоқ, Құдай жас берді, өттік өмірді балам. Енді ол үйретті ғой. Жамашылыққа бармайсың, жақсылық. Мынау келінді бүйтіп ұста, баланы бүйтіп ұста деп. Бәрін үйреткен балам. Баланы бұла, келінді былай қылса, ода былай болады. Ертең ол келінде жетіледі, Құдай қаласа. Ода теңдігіне оның сол былай ұстаған жақсы ғой өзі. Айтам, осы өстіп осы істіңдер, өстіп істіңдер, қор болмасын. Мына маңлайыңа іштеңе тиген жоқ, қандарың ашқан жоқ деп. Баз бір уақытта нан жеген адам қандай деген уақытым болған менің баяғыда. Ашатылып болған жер талқан жегенбіз, жердің тамырын шағып жегенбіз ілгерде. О заманның бәрі кентті енді Құдай наңға тоқ болсын, еліміз аман болсын бұлым. Немерелеріміз өсіп жатыр, өніп жатыр, шүкір, жақсы ғой бәрі. Жамандығымды жақсы білем, бәрі маңдайыма билігінің бәрі жақсы білем. Орынкүл әжейдің үлкен ұлы көрнекті қоғам қайраткері Ерсайын Ерғожа ағамыз Алматы қаласынан арнайы келіп тойды ұйымдастыруда. Әжей жайында көп әңгімелер айтуға болады, бірақ мен маңызды деген екі ғана ақпарат айтайын деді. Екінші, бұл кісі еркек пен әйелдің жұмысын бірдей атқарған кісі. Біз өзіміз көрдік, талай бірге шөп ордық, жан тағы ордық. Содан кейін мал жайғадық, ат міндік. Бұл кісі сонда шалы сері болған кісі Төлеген деген өзінің атын ерттеп мінбейтін кісі. Ерттеп мінбейді. Өзі кетеді, кісілермен бірге жаңағыдай аң аулайды, құс салады. Немесе серуендейді, сөйтіп барады да бір апта бола ма, екі апта бола ма келгеннен кейін атты есіктің алдына жібере салады. Апарып байлаған дегенді білмейді. Мысалы ол кезде біз баламыз ғой, ересек болып қалған бәрін білеміз. Сонда осы кісі атты апарып, ер тоқымын алып, суын суарып, шөбін беріп, шөбін дайындап, жемін дайындап, кейін кетер кезде тағы да есіктің алдына береді, қораға емес. Есіктің алдына кеп атын береді, сол кісіні одан кейін қайқы кетіп баратқанын айтпайды, тағы да кетеді. Үйдегі жұмысты да, нанында, майында, басқа мәселелердің бәрінің келген қонақтарында атқаратын осы кісінің өзі болған. Енді алғаш кезде әрине бұл қыздар тұрмысқа шыққанша қыздары көмек берді, бірақ негізінде атқаратын ол кісінің өзі тұғын. Өйткені қыздар оқыды, есігіндер қызмет жасады, мысалға жұмыс істеді ауылда. Сондықтан бұл кісі екі жақты бірдей тең ұстап отырған азамат.
Мысалы, бұл кісі менің екінші шешем, үлкен шешем. Бірақ менің туған шешем мен осы шешем арасында айырмашылық жоқ. Жолдостары кеткеннен кейін жылда мен ылғи 68-ден сырттамын. Ылғи келгеннен кейін екі шешеме бірдей қараймын. Әкелетін затым екеуіне бірдей болады. Шайы бар, орамалы бар, тағы сол сияқты. Бала болмай сөйтіп бар, бір күн үйінде болып дағаштың соныкі барып кейіне бала келді ғой күзде. Бірақ бала нағашылардың қолында болған шаңырақты ұстап тұра алмады. Бірақ енді қазір Құдайға шүкір, төрт бала, төрт ұлы бар, екі қызы бар, қазір араласып тұрады. Сондықтан да мынау Айша деген қызы көңіліне қонды, ең үлкені ғой енді қыздардан. Сол кісінің қолында қазір өмір сүріп жатыр, жақсы қарап жатыр. Ғалымжан деген баласы бар Айшаның. Сол былай деп айтады екен: жігіттер бір жаққа барып демалайық десе, менде үш не деп жейміз бар қозғалмайтын, мен соларға баруым керек деп. Сонда ол осы шешеміз, екінші өзінің туған шешесі, Сайша деген ода кеңгез ауыз бір, сол үшіншісі өзінің үйі болу керек, үшіншісі білмеймін мен. Қарап жатыр екен, соған енді тойды әділеп, сол тәрбиелеген жаңағы кеңгезде бұл кісіге көмек берген, бұл кісіні бағып қаққан Құрманғожаевтарға тойда рахмет айтқымыз келіп отыр. Өйткені біз енді жолды білетін азаматтарымыз деп білеміз өзімізді. Сондықтан ол тұрып шешені, шеше қыздың қолында болған біздің намысымызға қатты тиеді. Бірақ біз амал жоқ көндік соған. Өйткені ыңғайлысы сол болды. Сондықтан ол азаматтарға да бүгін тойда бір ауыз болса да рахмет айтамыз ба деген ойымыз бар. Енді біз шешемізге не тілейміз? Шешеміздің майында, құртында, басқасының бәрін жедік, қазақтың ішінде ондай нан жабатын, май жасайтын, айран шығаратын адамды өз басын көрген жоқпын. Мысалға менің өзім шешем ұлы болған деген кісі, ол кісі олай істей алмайтын тұғын. Сондықтан да бұл кісіге біз енді тек қана денсаулық дейміз, өмір жасақ болсын дейміз. Мынау әлі де алдымызда жүре берсін. Үлкендер кейінгілерге еш уақытта есеп бермейміз. Осы үлкендер жүретін болса, сол үлкендерге ішіміздегіні айтқымыз келеді. Сөйтіп барып ол кісілердің ойын білгіміз келеді. Ал жастарға айтамыз, ағаны өтіп кетеміз, ары қарай жастар өздері біледі ғой. Сондықтан да шешемізге тілейтініміз тек қана амандық. Тағы да ұзақ жасасын, өйткені бұл кісілер кетіп қалса, біз өзіміздің шал екенімізді байқап қаламыз. Кейуана әсіресе аштық жыл есімнен кетпейді. Халық аш жалаңаш, киерге киім, ішерге тамақ жоқ. Ауылдарға соқпаймыз, тығылып жүреміз, тек суы бар жерге ғана тоқтаймыз. Ол өте бір заманның ауыр кезеңі болатын деп көңілі босып қалды. Ардақты ана ұлды ұяға, қызды қияға қондырды. Сырттағы балалары аналарының хал жағдайын біліп үнемі хабарласып тұрады. Керек жарағын жеткізеді. Қазақтың өркенің жайылсын деген сөзінің өзі осы немере мен шөберелер. Шөберенің қолынан су ішкен жұмаққа барады дейді халық даналығы. Әжей немерелерінің қолынан су ішіп мәз-мейрам. Мен әжемнің шөпшегі боламын. Менің есімім Сұлунас. Әжеме тек қана ұзақ өмір, денсаулық тілеймін. Әжем әрқашан біздің алдымызда жарқырап жүре берсін. Туған күніңізбен әже. Әжейге кішкентайынан қолғанат болған үлкен қызы Несібелі апа Кейуана жайында көп әңгімеледі. Балғожа келіні, Төлегеннің кемпірі, Жүсіптің қызы 1916 жылы дүниеге келген. Қазір мінекей 100 жаста. Біз осы кісінің 100 жасқа жеткеніне өте перзенттері болып қуаныштымыз. Мен перзенттерінің ішінде ең үлкен қызынан кейінгі қызымын. Шешеме жеше деп айтамын, анама, менің анам. Көп, менің қолғанатым, көп жәрдемшісі болдым мен. Біздің үйіміз кісіні көп күтетін. Әкеміздің беделі ауылға өте күшті кісі болды. Ауыл ағасы болды әкеміз Төлеген деген кісі. Сол кісінің бейбісі болды бұл кісі. Енді менің анам, жаңа інім айтып жатты ғой. Әйел адамында, ер адамында қызметін жасаған, әлгі сөзі аз, істеген тіршілігі көп деп мен қосыламын.
біздің үйімізге ол кездің қонақтары 5-6 атты келіп, үйдің айналасына атын байлап атады, біз білеміз біздің үйге кіретін қонақтар екен деп. Әкеміздің беделі сондай кісі. Әкеміз дереу бір малды шалдырады. Менің шешем сол малды өзі терісін аршып, соны жайғап қазанға салады. Мен сонда кішкентай қызбым, менде енді 10 жастан асқан, бірақ жәрдемдесе менде кіріп шығып. Келген қонақтардың өзін үйде күтеміз. Атын сырттағы аттарына шөп саламыз, жем береміз ат торбасымен. Атында күту керек ол кезде қонақтарды, қазіргі дейміз. Сонда менің анам шаршамайды. Бір кісіні мал сойып күтіп, ең соңғы қазандағы сорпасын апарып атқанда қайтадан бір 5-6 атты үйдің басқа жағына түсіп атады. Мен көзім көрген осыны. Жешем айтам анама, амнияқтан да кісіге батыр деп. Келе берсін, келе берсін дейді. Ешқандай кісіге қабағын түйген кісіміз. Үлкендерді күткенде жешем өте ізетшіл болды. Бұл кісіден көп тәрбие алдық. Мінекей менің де жасым 70-ден асты. Анамның елдің батасын, қариялардың батасын көп алғандығы болу керек. Ана қонақтың да үйге беретін олжасы, рахметі қонақтың да көп болады өте, несібесі де көп болады. Мінекей сол несібесі деп білем, анамның мінекей 100-ге келіп отырғаны. Сол қонақтардың да бір тиген әсері болу керек. Осы кісінің еткен еңбегі, құйған шайы, асқан еті, қанша еңбек етіп қонақ күткені. Анамның 100-ге келгеніне мен үлкен қыз ретінде өте қуаныштымын. Анам, Алланың берген келесі өмірі, келесі жасын қанша жас берсе, ауырмаңыз анам, менің тілейтінім. Ешқандай ауырмаңыз, сізге басқа барлығы жеткілікті, шүкір перзенттеріңіз алдыңызда. Перзенттеріңіздің жаманшылығын көрсетпесін Алла. Енді мен бауырларымның ішінде анаға көп қызмет жасап отқан Айша бауырым бар. Айшаға рахметімді айтам айналайын. Бізден де көрі сенің еңбегің көп ананы күтіп атқаныңа. Анаңның жасына жет. Анам, әкем менің ат мінет. Ат болғанда ол кезде қазір бір машинаның құны қандай? Аттың құны сондай болатын. Көкпар шабатын, анадай бәйге ұтатын ат. Сондай ат мінет әкеміз. Бір атты көмінбейді, қанша біраз жаңағы ол жасын алғаннан кейін ауыстырады, басқа қымбат ат алады. Сонда менің анам бағат атты. Әкем бір жаққа баратын болса, орынкүл ат дайын ба дейді. Болды. Анам сол атты егерттейді, дайындайды, ноқтасын салады, алдына әкеп көлденің тартады. Оның бәрін өзім көзім көрген, соған ерін қолтығынан демеп мінгіз жібіреді. Бұл кісінің міндеті. Әкем сондай кісі. Сырттан келсе, аттан түсетті, ат сөйірді қалады, атта ақылдат болу керек. Ат қимылдамай тұрады, атты барып, анам жетектеп алып кетіп, байлайтын орнына байлап, жемін беріп, шөбін салып, тіршілігін істей береді. Әкеміз үйге кіреді. Осындай кісі, осындай жанұяда өстік жаным. Мінекей менде 70-ден астым. Анамның қасында жанына жала болды, менің басқа бауырларым жастау болды. Бұлар кейіннен жетілді. Мысалы Айша, менен 9 жас кіші менен Айша жастау болды. Анамның енді жақсы қасиетін айта берсек таусылмайды жаным. Ана баласына қандай жақсылықты тілейді, баласы анасына да сондай жақсылықты тілейді. Енді анама тілейтінім, ауырмасын ешқандай, төсекке кіріптар болмасын. Жақсы отырып, күліп ойнап отырып, бала шағасының ортасында енді талқаны таусылған кезде Алла бәрімізді әкетеді ғой. Бірақ сол кеткенінше көретін жақсылығы мол болсын, мына перзенттерінің жақсылығын көрсін. Осы кісінің жасына жетейік деп Алладан сұраймыз енді. Жаным, сіздерге де соны тілеймін. Бата менен ел көгерер, жаңбыр менен жер көгерер демекші. Шынында да үлкендердің батасынан көгеріп өсіп өнген кейуана шаршау дегенді білмейтін болған. Қазірде ұл-қыздарына ауырдым демеңдер, тірлік қылыңдар, соны ауырмайсыңдар дейді екен. Соңғы кездері денсаулығы сыр беріп жүрген апаның жай күйіне толығымен қанық. Айша әпкейде
әжейдің амандығын тілейді. Бұл апаңның менің қолымда болғанына қазір 31 жыл болды. 85-ші жылы, 1985-ші жылы мынау Арал өзен деген тартылып қалған жоқ па? Сол кезде Сырдариядан қатты су жіберді ғой. Сол кезде біздің отырған жерімізді, жаңағы апамның отырған үйін су алып, суда қалды. Содан менің жолдасым өте адал болды. Барып, трактормен 4-5-6 жігіт алып, суды кешіп, көшіріп келдік. Содан мен қолымда. Содан күйім, жолдасым баласынан артық қарады. Қазір ол жолдасын дүниеден өткеніне мен 10 жыл болады. Содан бері қолымда шешім. Мынау мен өзімде денсаулығым болмай жүр. Бұл қолдағы балам мен келінім. Жақсы қарайды. Мына шөпшегі міне, олар да жақсы қарайды. Иә. Қызы. Не дейміз, әйтеуір дені сау болсын. Шешеміз алдымызда Асқар таудай болып отыра берсін. Іштемеден әйтеуір кендеміз Құдай өмір берсін. Дені сау болсын. Алдымызда Асқар тау болып, ақылшы болып. Иә. Ұрсатын кезде ұрсап алады дейді. Мен сені туған. Сен неменеге ауырдың дейсің? Мен көкірегім қамшып, сөйді жүруге шамам жоқ деймін де қызым айтам. Мен мынаған бәрін жаттан дама жоқпын, қолда күш жоқ, ауызда сөз болғанмен тіс жоқ сөйлеуге дейін. Мен де жас емеспін ғой, мен де жетпіске келдім ғой десем. Мен сені туған. Деп ұрсатын кезінде ұрсып алады, әндемейміз. Ойбай осы, кемпірдің айтқаны болсын, кемпірдің айтқаны болсын деп. Құдайға шүкір келдімізде адал, апалап жүгіріп тұр адалында. Балаларымыздың бәрі алақандарын салып отыр. Запан жасын берсін, Құдай қаласа, қорғымасын. Алдымызды жарқырап жүрбесін. Енді жаңа түнде сәршікеннің бәрін өзім атқардым. Шалдың бәрін өзім күттім, бір айырақ айналайын алба қолдасын. Мен апама айтам, апа сізді Құдай сізге қанағып бұндай көп өмір беріп атыр десем, апам айтады. Біздің әкелеріміздің жаға үлкен қожалар болған ғой, енді үлкен әлемді кісілер болған. Жаңа енелерінің де туысқандарының бәрі әлемді кісілер болған. Солардың бәрі үйде болатын, ораза тұтатын, жаңа соғым түнде тұрып, ерінбей самауыр қойып, соларды сәресі беретін. Сон айтады, мен солардың бәрін пәтесін алдым, солардың жағдайының бәрін істедім. Сонда ораза тұту үшін біздің үйімізге келетін. Жаңа ауылымыздың артында үлкен құм болатын. Жаңа апалары аяғы ауыратындар, қол ауыратындардың бәрі құмға түсеміз деп үйге келетін. Соны ерінбей барып, жаңа басына жемне көлеңке істеп барып, шаңқай түсте соларды құмға түсіретін. Бәрінің ойын тапқан кісі түбі апа болатын шешеміз. Солардың батасы маған қабыл болған шығар дейді. Кісі келетін болса, 40 күн бұрын несін алып келеді, кісіге ешқандай қиналмаңдар деп сөйтеді, келе бер, келе бер. Үйден шыққасын, 40 адам шықса жұрт немене дейді ондай. Сол үшін, ана светшілер келсеп, көшеде біреу болса, әй шырағым, шай ішіп кет, бер кел. Шай ішіп кет деп, шақырып тұра дейді де. Жаңағы тамақты тең құй дейін де, сендерге. Ертең соның біз сынап ауызды, тостаққа сұрау бұлшын дейін. Құдай сұрайды. Адамды алалама дейді ба? Алалама. Бір жапарғаннан нан білесің бе, тең бір екеуіне дейін. Жаратқаны деп. Мынау Ерсайын ағамызға көп рахмет мысалы. Бүгінде жұрт өзінің туған шешесінде қадірлемейді. Нелер бар ғой қазір азаматтар. Мынау шешеме немді істеп берем айша деп не қылды. Туған күнін істеп берем деп. Сосын мен рахмет саған, қарсы емеспін. Сен әйтеуір шамамыз жетеді істеуге. Сенің осы не қылып, ниет қылып осы айтқан лебізіңе рахмет. Бала болып, сол осы кемпірге еге болғаныңа көп рахмет, қарсы емеспін айналайын. Құдай саған берсін осы тілегіңе. Сен құсаған жұрттың бәрінің адал перзенті болсын.
рахмет саған дедім. Оға жаңа ағамыз менен бір жас үлкен. Мен 10 класс бітірдім, ол 11 бітірді. Осы бала шағасына Алла өмір берсін, өзіне денсаулық берсін, бақытты өмір сүрсін. Рахмет. Осы кемпірінші жасы сол ертайынға да жұғысты болсын. Иә, қаншама сұрапыл зұлмат замандарды бастан өткерген кейуана бүгінгі күніне шүкіршілігін айтып отыр. Ана өмірдің шуағы, әлдеймен бесік таянып, күн түн қатпай бөбегін қорғаштап аялап өсіреді. Ал өсірген перзенттері жанының жалауы болып, денінің саулығын тілейді. Ал ана жүрек барлығына тілекші, қатеңді кешіріп, барыңды асырып отырады. Ананың ақ тілегімен бүкіл әлемге нұр құйылады. Бізде өз тарапымызда нағыз жаулықты кейуанаға, деніне саулық тілейміз. Көрер қызығыңыз көп болғай.